таза қазақстан республикалық экологиялық акция саясында қамбаш көлінің жағалауы тұрмыстық қалдықтардан тазартылды қамбаштың маңы кезінде жаға жағажай болатын соңғы жылдары кәсіпкерлік нысандар салынып демалушыларға жағдай жасалған көлдің суы шипалы және күре жолдың бойында орналасқандықтан мұнда шетелдіктер де жиі келіп демалады сондықтан мұнда ең бірінші тазалыққа мән беріледі қамас жағалауында тазалық шарасы өтуде осы жағажайды осымен төртінші рет жүргізіліп жатыр бұнымен қатар кәр бөгет су арналарында жағажайларда көптеген тазалау жұмыстары жүргізілді жас толқын еріктілер тобы бар яғни олар белсене атсалысуда қазіргі таңда бес 5,000 бес тонна үстінде қоқыстар шығарылды жағажайдағы тазалық шарасына қамысбасты ауылдық округіндегі мекеме қызметкерлері мен еріктілер сондай ақ тұрғындар жұмылдырылды олар көлдің маңайындағы күл қоқыстарды жинап арнайы жүк көлігіне тиеді тазалық жұмыстары кәрі көпірінің маңайында жалғасты табиғат қорғаушылары су айдындарын тазартып балықшылардан қалған ау құралдары мен пластмасса ыдыстарын теріп арнайы орынға апарды тазалық акциясы таза өмір таза денсаулыққа бәрі кепілі ғой осындай тазалық жиі жиі өте берсе деп ойлаймыз қамбаш демалыс орны бұған жи сенбі жексенбі күндері екі мың адамға дейін келеді бұған. ған екі өзі бір жарым баклажка тастайды дегеннің өзінде де қанша қоқыс шығатынын білесіздер ғой ол қалдықтардың бәрі осы қалады ғой келген адамның бәрі тастап кетеді оған да үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр үлкен кіші түгел атсалысқан шарада су айдындарының жағалаулары біршама тазартылып қалды бұл жұмыстар бір реттік емес жыл бойы жалғасады дейді ұйымдастырушылар Назир алмасова дәулет сағит санжар мансұр еркебұлан шәукенбаев қызылорда телеарнасы арал